Лайк басқаннан неге аясыздар? Саусақтарыңыз 10 тонна болса да бісміллә деп көтеріп, лайк басып бермейсіздер ме? Комментарий жазып. Путлер, шитлер, тоқылерді шошытып отырған бірінші нәрсе Камала Харристің екпіні. Камала Харрис осыдан мына бір күнде осындай қаражат жинап отырған адам алда жалда Трампты жеңіп кететіндей болған жағдайда онда Путиннің үміті селге кетті, шошып отыр. Ал неге шитлер шошып отыр? Демократтардың қазіргі басшысы болып отырған қазіргі президент Байденнің өзі міне кімді анау Қытайдың сыртқы істер министрі Уан Имен кездесуге жібереді екен. Ал онда неге Уан Иға немене деп айтады екен міне? US warns Chinese banks over Russian shipments дейді. ақш Қытай банктеріне дейді ресейлік жөнелтілімдер бойынша ескерту жасады. Соғыс кезіндегі Ресей әкелген станоктар менен чиптердің көпшілігі Қытайдан келеді. Бірақ Пекин бұны оларда қалыпты сауда деп жаңағы ақталады дейді. Ал міне бұл Антони Блинкен тағы Уан Иге барып кезігеді. Бұл Байденнің бұл технологиясы тура, естеріңізде болса, мына жастар білмейді, жасы мен қатарлар, тіпті менен үлкендер білуі мүмкін, Рейганның саясатына келеді. Рейган Қытайды өзіне тартып, жақындатып, сәбетті оқшаулап ең соңында құлатқан болады. Байденнің ұстанымы осы. Ал Трамптың ұстанымы ана орыс бітті, осымен тұра тұрсын болды. Екеуіне қой деймін де қойғызсам тура. Басы көзіне сабап отырып, екеуіне де соғыс тоқтатам, Қытайдың кеңірдегінен қысам дейді. Ал Байденнің жүргізіп отырғаны тура сәбетті құлатқан кездегі Рейганның саясатына келеді. Енді тарихты қарап отырсаң, Рейган өте сәтті түрде адамзат тарихындағы ең үлкен империяны сәбетті бір оқ атпай құлатып тастады. Тура сол сияқты енді осы саясатпенен жүретін болса, онда Ши Цзиньпиннің жағдайы жақсы емес. Неге? Оның тауарын Америка алмайды. Америка оған көптеген технологиядан тиым салып тастады. 2. Чиптен тиым салып тастады. 3. Оның темір және алюмин өнімдеріне, тағы басқа өнімдеріне тиым салды. 4. Электр мобильдеріне тиым салды. 5. Онымен қоймай Еуродақты артынан ілестіріп, Еуродақта Қытайдың электр көліктеріне тиым салып қойды. 6. Ал НАТОның жиналысында найзаның ұшын Қытайға кезеді. Қытай шошып отыр, онсыз да шошып отыр. Себебі ол заманда бұл заман НАТО Қытайға ондай шүйліккен емес. Тіпті Маудың құтырық кезінің өзінде шүйліккен емес. Енді қазір Қытай шын мәнінде үрейленіп отыр. Ал Путин мына Трамп шыға қалған жағдайда осы төгілген абыройымды одан ары төкпей, осы жаулап алған жерімнің бәрін ұстап қасам, немесе бір бөлігін беріп, бір бөлігін алып қап, сонымен осығанда қанағат деп соғысты тоқтатсам, кем дегенде осы аттан түссем де үзеңгіден түспеген қалпында қалсам деген ниетпенен Путин отырған. Енді аяқ астынан Камала Харристің атойлап алға шығып, сахнаға секіріп шыға келгені оның дүйқысын қашырып жүрді. Міне осы дәл осы міне сіз тыңдап мен айтып отырған осы кезде Путиннің мазасы кетіп отыр. Құдай біледі, жаңағы Медведевті шақырып ап, орыстың сасық откасынан бірді алдыға қойып, екеуі ауыздарында келген орыстың боғауызын айтып, бірінің басын бір иіскеп, жаңағы ана үңгірлеріне тығып қойған қиярларын, огурцилерін закуска қылып жасап, ромкаға құйып, екеуі енді не істедік, мұны атаңа нәлеттер деп, енді атаңа нәлет демейді ғой олардың, орыстың боғауызын енді мен айтпасам да білесіздер ғой, естіп үйренген құлақтарыңыз. Сол боғауыздарын боратып отырған болу. Яғни Камала Харрис Америка сахнасындағы жаңа жұлдыз болып, міне бір күннің ішінде қалыптасты. Әрине ол бұғанға дейін саясатта жүрді, бірақ ақырын жүріп анық басқан кісі. Орынбасар президент бола ма жай адам? Жай адам орынбасар президент бола ма?
Қазақтың бір әзіл сөзі бар ғой, жай адам таз болмайды дегендей. Сол жай адам орынбасар президент бола ма? Бірақ мына кісі енді осы арқылы президенттікке ұсынылып кетеді деп ешкім ойлаған жоқ. Міне осығанға дейін Пелоси үндеген жоқ еді. Обама үндеген жоқ еді. Тіпті біздің өзіміз күдіктендік. Әй, мына Обама үндемей қойды деп. Неге? Обаманың қатыны Мишель қатынасуы мүмкін деген бір күдік бар болатын. Мен де ойладым, ол әйел бір саясатта сұмдық бірдеңе болды деген естіген жоқ едік. Баяғыда оның мен есімде қалғаны журналистке сұхбат беріп тұр жаңа Обама туралы. Президенттік аяқтайын деген кез ау деймін Обаманың кезінде. Сонда сұхбат беріп тұр, Обама туралы не айтасың десе. Ол дейді, ақ үйге кіретін кезде жап-жас жігіт еді, шашы қап-қара еді. Енді ақ үйден шығып бара жатыр, шашы аппақ болды. Ол бүкіл жастығын, энергиясын ақ үйге тастап кетті деген мәнде сөз айтып тұр да. Сосын енді күйеуіңіздің бір өзіңіз ұнатпайтын қандай қылықтарын айтасыз деп, соны журналист қоймай қойса айтады, аузын жумайды дейді, аузы сасып тұрады дейді. Сосын мен айттым, мына қатын жынды ма енді, байының кемістігін айтып енді, Обаманың аузын жумайды, аузы сасып тұрады деген несі деп қоя салған. Бірақ енді мен оның сондай бір үлкен саясатта жүрген ештеңкесін көрген жоқпын. Бірақ енді өстіп отырған кезде Клинтонның анау жалпақ бет кемпірі Хиллари Клинтон енді Камала Харристі қолдап шыға кетті. Хиллари Клинтон неге қолдады? Бұл Клинтон әулеті де Америкадағы үлкен саяси ірі әулет. Қандай әулет? 16 жылы Хиллари Клинтон осы Трамптан аямай жеңілген ғой. Ол тура жеңіп, әлде қашан жұрттың бәрі оны әйел президент болады деп жұрттың бәрі мына жағынан шешіп қойған кезде сүрінбейтін жерден сүрінді ғой ол. Қалай сүрінді? Оны кім сүріндірді? Ол алдыда өзінің бір атында құрған жеке қорының атынан, сол қордан электрондық пошта арқылы шетелдегі өзінің бір досыменен поштамен сөйлесіп отырады. Оны алады да Ассанжи әшкерелеп тастайды. Қайсы Ассанжи? Өткендегі біз айтатын анау атышулы Ассанжи. Мен бір тауда демалып жүріп, таудың басында, шоқының басында бір сөйлеген сөзім бар еді ғой, Ассанжи туралы, Джулиан Ассанжи туралы. Міне, көрдіңіз ба? Міне, осыдан ақ сол әйелдің тура Трампты шаң қаптырып алдыда келе жатқан жерден осы ісінен кейін алдыда FBI іс қозғады. Сосын оның, онысы Американың кәдімгі жоғары лауазымды тұлғалары сөзсіз түрде FBI-дің арнайы хаккерлері, арнайы вирусқа қарсы бағдарламалар қолданған мемлекеттік электрондық поштаны қолдану керек екен. Ал ол жай бір поштаны қолдана салған, бір қордың поштасын. Ал оны кез келген жаңағы Америкамен, оны кез келген Қытай менен орыстың жай хаккерлерінің өзі бұза салады дейді ондай поштаны.